деген тылсым бір қайталанбас дүние. Ал өмірдің мәні махаббат. Барлық адам ғашық бола білет. Солардың бірі менің ата-анам. Жаным, көзің жұмшы. Неге? Жұмсаңшы енді. Жарайды. Енді ашуыңа болады. Асқар. Маған тұрмысқа шығасың ба? Иә. Сіздерге ендеше өмірлеріңіздегі ең алғашқы неке куәліктеріңізді табыстауға рұқсат етіңіздер. Рахмет. Құттықтаймын. Олай болса, сіздерді заңды түрде ерлі зайыптылар деп жариялаймын. Бір-біріңізді құттықтап қойларыңызға болады. Қозғалады. Егер ол болатын болса, ол жал болсын деп, атын Олжас деп қоям. Неге ол? Мүмкін қыз шығар. Жоқ, менің жүрегім сезеді. Ол болатын сияқты. Мен де жаным. Ал құтты болсын, олды болдыңыз. Рахмет. Кірсем бола ма? Әзірге кіруге болмайды. Жағдайлары қалай екен? Әйеліңізде және балаңызда жағдайы жақсы. Жақсы. Қатты көргім келіп тұр, шынымды айтсам. Жарайды, кіріңіз. Тек жалғыз өзіңіз кіріңіз. Рахмет. Мен келдім. Әкесі Қараш, сенің келгеніңді күтіп отырмыз. Туған күнің мен, арыстаным. Менің балам қаншаға толды? 2-ге. Ей, арыстаным. Менің екінші балапаным не істеп жатыр екен? Қашан шығасың жарыққа? Міне, бұл мен, Арай Асқар қызы. Осылайша біздің өмір бақытты әрі көңілді болып жалғаса берді. О, керемет бір үй шығып тұр ғой, а? Біздің Арайка пісірген блинчик. Бәсе. Менің қызым пісірген екен ғой, қане? Дәмін көріңізші. Дәмді. Рахмет. Ас болсын. Айтпақшы, бүгін сабақтан кейін сендерді бір керемет жерге алып барам. Әке, қайда барамыз? Ол сюрприз. Менің әкем алтын ғой. Сен де менің қызым алтынсың, күнім. Менші. Сен қапқара алтынсың, қапқарашка. Жарайды балалар, тез ішіңдер. Папаларын кешігіп қалады. Иә. Келе ғой. Бол. Кеттік, жүріңдер. Аумин. Кеттік, тез. Сабақтарыңды жақсы оқыңдар. Жарайды анашым.
Болыңдар. О, көрші қалғалай. Қалайсыңдар? Саламатсыз. Қайда жиналдың? Базар жақа, өздерің? Жұмысқа. Жақсы, Сәлемас. жолдарың болсын. Саламатсыз. Жақсы. Болшы айналайын. Келе жатырмыз ғой. Үйден шығуларың қиын. Бір қатылып. Не болды сонша асықтырып? 1 сағат күттің ғой? Шықтық қой енді. Болды қойшы. Жазып болғандарың шығып оқып берсеңдер болады. Кім болды? Мен болдым апай. Олжас? Иә, қандай тақырып таңдадың? Мен таңдаған тақырып ол махаббат. Жақсы. Олжас Маржанға ғашық болып қалған сияқты ғой. Тынышталыңдар. Олжас келе ғой. Ал қалғандарымыз мұқият тыңдаймыз. Баста. Махаббат сөзі бір ұғымды білдіргенмен бірнеше түр болады. Мысалы, туыстарға деген махаббат бұл құрмет. Досыңа деген махаббат бұл сенім. Жұмысқа деген махаббат жауапкершілік. Ал табиғатқа деген махаббат ғылым мен білім ұғымын білдірсе, отбасыға деген махаббат мейірім және ізгі ниеттің көрінісі болып табылады. Отанға деген махаббат бірлік және адалдықтың белгісі. Нағыз махаббат ол шынайы махаббат. Мен өз махаббатымды отбасыма арнаймын. Өйткені менің отбасым ол менің бақытым. Мен бақытты баламын. Асқар, Шақырылып отырған абонент аппараты өшірулі. Немесе не істеп отырсың? Жиналысқа бармайсың ба? шақырылып отырған абонент Білмеймін. аппараты өшірулі. Немесе Не болды? Ойланып кетіпсің ғой. Қареке, сен мені түсінбейсің ғой. Саниямен танысқаныма көп болмаса да, жіпсіз байланып қалдым. 40-қа келіп, қылық шығардым де. Бала шағаң бар, не жетпейді саған? Білмеймін. Гаухарға кезінде сүйіп қосылсам да, Санияға деген сезімім ерекше. Ғашық болып қалдым де. Түсінбеймін. Сания ойымнан кетпей қойды. Мен де анда-санда қыздарға қырындап тұрам. Бірақ сен сияқты ғашық болып көрмеппін. Қайрат, сен әлгі жиналысыңа бара берші. Мен қатыспаймын. Өзің біл. Романтика. Жан, неге тоқтадың? Мұна дүкенге кіріп шайықшы. Сыйлық алмақшы ма, Жан? Иә. Кереметсің сен, Жан. Саламатсыз ба? Саламатсыздар. Сізге көмегім керек пе? Қайсың көрсетейін? Маған жүзді көрсетіңізші. Мынау ма? Мінекейіңіз. Рахмет. Әдемі екен. Тамаша жүзік. Сізге өте жарасты. Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Жан, қарашы қандай әдемі. Әдемі екен. Керемет екен. Бағасы қанша? 835 мың теңге тұрады. Неге қымбат? Өйткені бұл Италияда жасалған 1975 жылы. 14 карат таза бриллиант, жаны рубинмен қапталған. Жақсы екен. Жан, осыны алсақ бар ғой, еш өкінбейсің. Иә. Алайықшы, қандай әдемі Мамама екен. оны айт деп ойлайсың ба? А? Мамаға? Иә. Жоқ, мамаға болмайды. Неге? Бұл слишком молодежный. Не жақсы жүз таңдап берші мамама. Көптен бері бір сыйлық жасағым келіп жүреді.
Мамаға ма? Так. Қайсысын көрсейін? Мына жүзді көрсетіңізші. Жасыл көз бе? Иә, иә. Осы. Бағасы қанша? 25 мың теңге тұрады. Тым арзан емес па? Мәселе бағасында емес қой. Мамаға шын көңілмен берсең болды ғой. Әдемі екен, бағасына қарайды дейсің болсын. Бір қорапшаға орап берсеңіз. Жарайды қазір. Мінекей, ақшаңыз. Анашым, біз келдік. Балапандарым, келдіңдер ме? Анашым, мен бүгін 3 сабақтан 5 алдым. Рас па? Иә, анашым. Жарайсың. Мен де ертең 3 сабақтан 5 алам. Жарайды, тез барып, киімдеріңді ауыстырыңдар. Қазір тамақ дайын болар. Жаным, көңіл күйің жоқ қой. Тамағың дайын ба? Иә, дайын. Қазір. Алло, Алло, Жан, қайдасың? жұмыстамын? Ал мен сені үйде күтіп отырмын. Келесің ба? Иә, қазір барам. Қазір. Тыныштық па? Не ғой, жұмысқа қайта шақыртып жатыр, кетуім керек. Тамақ ішіп кетсеңші. Мен келем ғой. Келем. Жаным, мына сыйлық саған. Қалай сонда? Бұл жүзік негізі саған арнап алғам. 25 мың теңгенің жүзігін маған әкеп тұрсың ба? Иә, Мамаға деп едің ғой. сен де мамасың. Талғат, бұл не? Мазағың ба? Мен мына жүзікті қалай тағам? Енді өзің емес пе таңдаған? Ал мен мамаға деп ойлағам. Ал менің мамам қалай тағады? Қош, Талғат. Сондықтан біреуге сыйлық алар кезде өзіңе алатындай етіп таңда. Біреуге не істесең, алдыңа сол келер деген. Сен мұны әдейі істеген екенсің ғой. Жоқ, қалжың ғой. Қойшы сен де. Қалжың түсінбейсің Осында ба? да қалжың болады екен. Жарайды, қойшы енді. Не болды сонша? Әкешім келді. Алтыным менің. Не істеп жатсыңдар? Біз сурет көріп отырмыз. Әке, қараңшы мынау арайдың Қоя тұр. қысында түскен. Қазір мен келем. Балалар, сендер қолдарыңды жуа беріңдер, мен қазір келем. Жарайды. Асқар, Не? ештеңе. Не болды? Бәрі дұрыс па? Иә, Тамағын салшы, қарын ашты. ертең Арайдың туған күні ұмытқан жоқсың ба? Ұмытып не болыпты? Қарындасым, туған күнің құтты болсын. Рахмет. Қызым, туған күнің мен жаным. Рахмет, анашым. Менің қызым бүгін нешеге толды? 10-ға. О, 10-ға. Туған күнің мен алтыным күнім. Рахмет, әкешім. Міне, мынау саған менен сыйлық. Қандай әдемі. Жаным, мына сыйлығың керемет екен. Мен жүре берейін, е? Сен бүгін сабаққа бармай қой. Не үшін, әке? Сенің туған күнің ғой. Демал, жарай ма? Жарайды. Әке, жүріңізге сабаққа кешіп қалам. Бүгін ертерек келетін шығарсың. Көреміз ғой, ертерек келуге тырысам, е? Анашым, торта келесіз бе? Әрине балапаным,
Қазір шай ішіп алып, үйді жинап, мен тортқа барып келем. Жарайды. Не болды? Бауырым, кішкене ғана азын аулақ тиын тебен нанға өтініш. Осы сендер түсінбеймін. Көрінгеннен ақша сұрап, жұмыс істемейсің ба бар? Бар. Сәлем. Мынау саған. Ол кім? Жұмыстан ғой. Bir жерге барып отырайық. Кет, киімді ауыстырып шай. Жарайды. Өтінем. Арай, анашым келді. Балам, ерте келіпсің ғой. Иә, апайдан сұрап келдім ғой. Заттарды маған беріңіз, жүріңіз. Жүр. Қызым қайда екен менің? Анашым келді. Туған күніңмен. Рахмет. Мен салат дайындап қойдым. Қайтпаймыз ба? Қайда асығамыз? Бүгін таң атқанша көңіл көтермейміз бе? Қазір, 1 минут. Алло? Алло, кешім, қайдасың? Иә? Тыныштық па, не болып қалды? Менің туған күнімді ұмытып кеткен жоқсыз ба? Жоға? Неге ұмытайын? Қашан келесіз? Біраздан соң барам. Кім ол зондаған? Жұмыстағылар ғой. Осындай уақытта ма? Иә, комиссия келіп қапты. Шыныңды айтшы. Сен осы үйленгенсің ба? Жаным, үйленсем үйде отырмайын ба? Кел, екеуміз үшін алып қояйық. Бір минут. Ой, жан. Менің жақсы көретін өлеңім басталды. Кетіп билейміз бе? Билегім кеп тұрған жоқ. Ендеше өзім дейін. Мейлі. Дыбыс қатты болса. Албас қайра. Бүгін мына кешке кеп жиналған ханымдар мен мырзалар. Беліні бос болып қалмасын. Әкем неге кешіп кетті екен? Хабарласып көрейінші. Мен келдім. Әке?
Асқар. Асқар, ішіп алғансың ба не? Сене болыпты. Бәрі менің қызым үшін. Сәнім күнім, туған күніңмен. Рахмет. Қайда әлгі шампанскийлерің қайда? Ашпайсыңдар ма? Қайдағы шампанский? Қайда бара жатсың? Отырмайсың ба дастарханға? Бағаналы бері әкеміз келсін деп күтіп отырмыз ғой. Олжас, балам бастай ғой. Қайырлы кеш, құрметті қонақтар. Бүгінгі кештің жүргізушісі мен Олжас Асқарұлы. Асқарұлы. О! Бүгінгі кешті әдемі әуенмен бастағым келіп отыр. Орталарыңызға Арай Асқарқызды шақырғым келіп тұр. Ғажайып түс көрдім. Таң ата мен бүгін. Ертегі әлемнің қызығында жүрдім. Нұрына шомылдым бүгін. Жұлдыз айы көркем. Әдемеді неткен. Құстары сөйлейді, бұлттары тербейді. Мен оянып кеттім, әттең. Неге мені ертпедіңдер, ертегі... Болды. Өздерің тойлай беріңдер. Ең болмаса қызыңның әнін тыңдамайсың ба? Ей, менің басым ауырып тұр. Қайырлы түн, әке. Қазір балалар, мен келем. Асқар. Не болды? Кішкене отыра тұрмадың ба? Мен айттым ғой, басым ауырып тұр деп, басым. Сосын неге маған звондай бересің сен, а? Мен сені күні бойы ала алмадым. Мен жиналыста болдым. Жұмыста. Солай ма? Иә, тыныштық берші маған. Аза бер маған. Алло, Жан, қайда кетіп қалғансың? Алло. Асқар. Сіз қателесіп кеттіңіз. Тыңдап тұрым. Ей, сен кімсің менің жігітімнің телефонына жауап беретіндей, а? Бой жеткен мен сізге қателесіп кеттіңіз деп тұрмын ғой. Жаным, мен сені жақсы көрем ғой. Сания, мен сені сүйем ғой. Анашым, көңіл күйіңіз жоқ қой. Балам, бәрі жақсы. Торт жемейміз бі? Олжас, балам, сенің жүргізуші болам деп едің ғой. Иә? Бастамайсың ба? Құрметті қонақтар, бүгінгі дастарханымызды ашу үшін сөз кезегін
аяулы да ардақты анамызға бергім келіп тұр. Бұл не шо? Алтыным менің. Туған күнің мен. Адам құсап ұйықтаймыз ба, жоқ па, а? Біз қызымыздың туған күнін тойлап отырмыз. Менің телефоным неғып тұр мұнда? А? Жаңа біреу қайта-қайта. Не көшіресің мұнаны? Сен ұйықтасын деп. Қашаннан бері ұйықтасын деп қалғансың, а? Әке, келіңіз, торт жейміз. Балалар, бөлмелеріңе барыңдар. Мамаларыңмен сөйлесуім керек. Бар. Бол. Анашым. Бар. Неге тиісесің менің телефоныма? А? Тиісуге болмай ма? Араласпа, менің жеке шаруам бол. Ана қызы сенің жеке шаруаң ба? Саған тіл шығайын деген екен. Өз жөніңді біл. Мен не істедім саған? Ана қызға тағы хабарлассаң, менен жақсылық күтпе. Неге балаларды шығарып жібердің? Олар да білсін үйде не болып жатқан. Балаларды араластырма. Бұл біздің жеке шаруамыз. Алло. Асқар қайдасың? Не ғой, мен мас болып қалыппын. Мен саған қайдасың деп тұрмын. Мен саған өзім звондаймын. Жаңағы телефон көтерген әйелің бе? Жоқ, ол... Айтпайсың ба шындықты? Қазір, бір минут. Сен араласпа. Тыныш тұр. Алло, жаным, не ғой? Мен қазір саған барам. Әйеліңіздің сол жақ беті түгел жансызданып қалған. Қалай сонда? Инсульт болып қалуы мүмкін. Сосын өкінішке орай бізде кей дәрілер жоқ. Сондықтан өздеріңізбен бірге әкелулеріңіз тиіс. Түсінікті. Қазір медбике сізге сол дәрілердің тізімін әкеп береді. Жақсы. Сөйлесе беріңіз. Ау жаным. Қайда жоқ болып кетті? Мен саған кеше айттым ғой, мас болып қалыппын деп. Қазір қайдасың? Жұмыстамын. Неге телефоныңды өшіріп тастағансың? Қуаты таусылып қапты жаным. Мен қазір бар бәрін түсіндірем, жарай ма? Алло. Дәрігер? Мынау қызға керек дәрілердің тізімі. Рахмет. Мен бара берейін. Бара бер. Келдің ба әйтеуір? Қалайсың жаным? Сен қалайдың болмағанда жүре бересің? Жаным, кешірші, кеше тұтқан әпкем көтерген екен. Мен білген жоқпын. Өтірік айтасың. Рас айтам, кеше әпкемнің үйінде болдым. Сенгім де келмейді. Мен сені сүйем ғой. Не істесем екен? Мен сен үшін бәріне дайынмын. Рас айтып тұрсың ба? Әрине. Олай болса, машинаны мен атыма жасасың. Сен мені сүйетініне сонда ғана сенем. Жарайды. Сен әуел дәлелде. Сосын сендік болам. Ал оған дейін мазалама мен. Олай демеш. Бүгін ақ жазып берейін. Сенің еще қызың бар ма? Бұл менің қызым емес.
Тағы қандай сылтау айтасың? Сенен бар ғой, шаршадым уже. Жаным, мен бәрін түсіндірем. Ештеңені түсіндірмей ақ қой. Неменеге өзіңнен өзің ақтала бересің? Жаным, бастысы сені сүйем ғой. Түсінші. Түсінгім де келмейді. Әке, қайдасыз? Жұмыстамын мен. Дәрігер маған сізге берсін деп дәрілердің тізімін берді. Сен ол жасқа айтшы. Менің қолым бос емес. Сен солай отыра бересің бе? Жоқ әлде менімен бірге барасың ба? Жұмыс бастан асып жатыр, өзім хабарласам. Арай? Неге жылап тұрсың? Жай анамды уайымдап тұрмын. Мынау не? Дәрілерді анама тездетіп әкеліп беру керек екен. Әкеме хабарластың ба? Иә, телефон сөндіріп отыр екен. Не істейміз? Әзірше өзіміз амалдай тұрайық. Менде дәл қазір ақша жоқ. Менің үйде жинап жүрген ақшам бар. Сен онда тезірек алып кел, мен анам қасында болайын. Сіз сұраған құжаттарды алып келдім. Рахмет. Дәрігер, Гаухар жолдас қызы балалар үйінде өскен екен. Туыстар да жоқ сияқты. Артынан ешкім іздеп келген жоқ. Науқасың жағдайы қалай? Бір қалыпты, Өзгеріс жоқ па? ешқандай өзгеріс жоқ. Сізге кофе алып кеп берейін бе? Жоқ, керек жоқ. Қазір өзім барып тексеріп қайтамын. Сіз бара беруіңізге болады. Жақсы. Жарайды. Саған не керек? Ештеңе, әкемнің машинасына қатты ұқсайды екен. Солай ма? Кешіріңіз, мен қателестім. Тоқтай тұршы. Не дейсіз? Әкең аты кім? Асқар? Бектемирович Асқар ма? Иә, сіз оны танисыз ба? Танимын. Мына бір қызық болды ғой, а? Ал сіз әкемді қайдан танисыз? Бірге жұмыс істейміз. Сен қайда бара жатсың? Ауруханаға. Не үшін? Анам ауырып жатыр. Ендеше отыр. Мен сені жеткізіп салайын. Жарайды. Қызым, әкеңе дәрілердің тізімін бердің бе? Иә, міне дәрілер. Жарайсың. Анаңның қасына бара ғой. Рахмет. Ал сіз кім боласыз? Мен ба? Иә. Мен Асқардың қарындасы боламын. Кіре беріңіз. Рахмет. Енді не істемекшісің? Білмеймін. Басым қатып кетті. Балаларыма қалай айтарымды білмей жүрмін. Балаларың қайда? Әзірше анасының жанында. Қазір, 1 минут. Ау жаным, Сен қайдасың? жұмыстамын. Орталық ауруханаға тез келші. Не бол? Жаным, тыныштық па? Тыныштық емес. Қайда екенін өзің білесің. Адамды уайымдатпай қай жер екенін айтсаңшы, қай отделение? Келген соң көрерсің. Жарайды, қазір барам. Сәния ауруханаға түсіп қалыпты. Біліп қойған жоқ бекен? Білмеймін, жетпеген осы еді енді. Қареке, сен мынаны өзің бітіре салшы. Мен баруым керек. Қазір жиналыс бар ғой? Өзің бірдеңе қылшы. Кетуім керек. Сен не тұрсың мұнда? Тұруға болмай ма?
саған бір нәрсе болған шығар деп ойымдадым ғой. Сен мен емес. Мына жақты ойымдасаңшы. Әке, біз дәрігерге беріп қойдық. Қаз, қоя тұршы балам. Қызың пысық екен. Жаным, мен бәрін түсіндірем. Енді несін түсіндіресің, Асқар? Неге мені сонша қинайсың, а? Түсінбедім. Мен ба сені қинап жатқан? Жаным, жүрші былай шығып сөйлесейік. Жоқ. Барлығын осында шешеміз. Жаным, өтінем. Жаным демеш. Мен сен ойлағандай ақмақ қыз емеспін. Таңда, Асқар. Мен или мыналар. Әке, сонда сіз бізді тастап кетесіз ба? Жоқ, жаным. Балапаным, ол не деген? Қызым ау. Мен сені тастамайым. Таңдауың сол болса, мен кеттім. Саня, тоқташ! Тоқташ, Саня! Жылама. Жылама. Жыламаш. Жылама. Неге жылайсың? Балам. Сен енді жігітсің ғой. Мен түсінесің ғой. Сен жігітсің ғой. Мен түсін. Анаңа, қарындасыңа қамқор бол. Ал сен жылама, жарай ма? Жылама. Мені түсінші. Әке, сонда сіз бізді тастап кетпейсіз бе? Кешіріңдерші. Сендер мені кешіріңдер. Анашым. Дәрігер, анам оянды. Анашым. Тоқташ, жаным! Тоқташ, Саня! Тоқташ! Сен алар емеспін. Бала шағаң бар. Еще маған бойдақпын дейсің. Кешірші мені. Кешіре алмайым. Кешіргім де келмейді. Мен сен үшін бәрін істедім ғой. Бәрін. Нені істедің? Әлде мен таңдағанды міндетсін тұрсын ба маған? Жоқ. Мен сенен айырылғым келмейді. Бала шағаңды не істейсің? Білмеймін. Бірақ мен саған ғашықпын. Мен сені сүйем. Түсінесің бе? Ертең мені де екі баламен тастап кететін шығарсың. Жоқ. Мен сені ешқашан тастамайым. Ешқашан. Саня. Рас айтып тұрсың ба? Рас айтам. Анашым, сізді қатты уайымдадық. Әкелерің қайда? Әкем жұмыстармен басқа қалаға кетті. Солай ғой, Олжас? Иә. Қане, аналарың жағдай қалай екен? Дәрігер, жағдай қалай? Жағдайы жақсы. Бірақ сізге көп сөйлеуге болмайды. Ал анамды қашан шығарасыздар? Кішкене емделсін, бір күнде шығып қалады. Иә.
Жаным, кешір. Енді кешіруің үшін не істейін? Айға апарып келейін бе? Қайдағын айтпаш. Сен одан да Дубайға баратын ақша бер. Сен үшін бәріне дайынмын. Әзірше осы. Осы ақ па? Қалған бастықтан алып берем. Жарай. Тек тездет. Жаным, енді мені кешіресің бе? Арай, анамыз ұйықтады ма? Иә, қазір ұйықтады. Олжас, Ау, үйде азық түлік таусылып баратыр. Жұмыртқа да жоқ. уайымдама қарындасым, бір амал болар. Енді не істейміз? Мен ертең барып жұмыс істеймін. Мен ауладағы алмаларды сатайын. Солда біраз ақша болатын шығар. Онда мен саған азанда алмаларды жинап беремін, жарай ма? Жарайды. Болсай? Ой, азанға дейін жуасың ба? Ассалаумағалейкум аға. Уағалейкум ассалам. Аға, мойгада машина жууға балалар керек деп жазып қойыпсыздар. Иә. Мені қабылдайсыздар ма? Жасың нешеде? 12-де. Сен сабаққа бармайсың, қалай үлгересің? Сабақтан кейін келіп істесем болады ғой, Бұрын машина жуғасың ба? Иә. Бүгін стажировкаға өтесің, ертең келіп ақшаңды аласың, жарай ма? Рахмет аға. Есімің кім? Олжас. Рауан, Ау аға. мына жігітті қасыңа алшы, жарай ма? Жарайды. Нұркен болса Есімім тез. Олжас. Рауан, бұрын машина жуып көргесің ба? Кел. Ассалаумағалейкум. Жаңадан келдің ба? Иә. Мына машина жақсылап жуып қой. Көрейік, машинаны қалай жуатыныңды. Нұркен, мұның дұрыс емес қой. Өзің жусай. Ақылсымақ. Маған ақыл үйретпеш, мақыл ма? Енді сенкі дұрыс емес қой. Қазір өзің жуасың мына машинаны. Рауан, қоя салшы, өзім жуам. Мен келгенше жақсылап жалап қой, мақыл ма? Міне аға, Аха, жарайды. міне ас болсын. Рахмет, сау Келіп тұрыңыз аға. Міндетті түрде. Сәлем, Арай. Қалайсың? Жақсы аға. Алма сатып отырсың ба? Қалай алмаларың өтіп жатыр ма? Иә, Дәмі қалай? дәмі өте тәтті. Біреуін жеп көріңізші. Дәмді екен. Анаңның жағдай қалай? Күннен күнге жақсарып келеді. Олжас қайда? Олжас жұмыс іздеп кетті. Солайды. Міне, мынау саған. Не үшін аға? Ал дейм, анаңа дәрі дәрмек аласың. Жоқ, мен бұл ақшаны ала алмаймын. Жарайды онда, мен сенің мына бүкіл алмаларын сатып алам. Келістік пе? Рас айтасыз Ала ба? ғой. Білесің ғой менің қызым алма жақсы көретін. Иә, Бұл алмаларың біткесін не істейсің? жұмыс іздеп көрем. Саған бір жұмыс бар. Істейсің бе? Әрине, қандай жұмыс? Күнде сабақтан кейін келіп менің қызыма қарайсың. Мен саған күніне 500 теңге ақша берем. Рас па? Иә. Әкел қолды. Рахмет аға. Онда мен осы жаңалықты тездетіп анама айтайын. Сау болыңыз. Бара ғой. Арай, қызым сен бе? Иә, анашым.
Анашым, мен жұмыс таптым. Қандай? Анау көрші Талғат ағаның қыз Әйгерім бар ғой. Соған қарасам, Талғат аға күніне 500 теңге берем деп айтты. Ертеңнен бастап Әйгерімге арай қарайтын болды. Көршінің қызы арайды айтып тұрсың ба? Иә. Оның сабағы бір емес пе? Сабақтан кейін қарайды ғой. Қалай сонда? Өздері қатты қиналып жүрген ақшадан қысылып. Көршілерге осындайда көмектесу керек. Сен сонда өз қызыңның өміріне балта шауып тұрсың ғой. Қайдағы балта, не айтып кеттің? Енді Әйгерімге сабақ оқу керек. Білім алу керек. Білімді мектептен ақ үйренеді. Оның үстіне арайды білесің. Үздік оқушы. Сол-ақ үйретеді. Түсінбедім. Егер сені көмектескің келсе, ақшалай көмектес. Не міндетті түрде. Біз оларды жұмысқа алуымыз керек пе? Олай да көрдім. Ақша берсем алмайды. Енді не істеймін? Енді солардың көңіліне қарауымыз қалып еді. Солға, солға. О, болды. Рауан, анам ештен өзің жүрш. Не үшін? Шай ішейін. О, Асеке, ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Қалай жуамыз? Тездетіп іші сыртын жуасашы. Болды. Кім кезегі? Аға, бұл маштан мен жуамын. Ұста. Оңға. О, жақсы. Иә. О, Донча. Ассаламу алейкум. Уалейкум салам. Маша жуамыз ба? Иә, жуу керек. Кім кезегі? Менікі. Мә, жақсылап жуып қой. Сен жуасың ба? Иә. Айтпақшы, анау төбесін бәрін жақсылап жуу керек, білесің ғой? Иә, аға, білем. Бойың 1 метр. Ана төбесін қалай жуасың? Сіз өзіңіздің бойыңызды қарап алсаңыз. Сен бала қалай сөйлесің өзі? Менің бойымды шаруаңыз болмасын. Сен. Кіммен сөйлесіп тұрғанын білесің ба? Білейм. Кіммен? Бой 1,5 метр адаммен. Шигом. Мұнда не болып жатыр? Тарт қолыңды. Не бол? Сен немеге араласып тұрсың? Сенің әлің кішкентай балаға ғана жете ме не? А? Иә, қас көреміз. Сей, беркеш. Қас. Не істеп жүрсің мұнда? Не жұмысың бар? Неге араласасың, сенің маған көмегің керек емес. Кім анау? Өзінші болып тұр ғой? Балам, неге олай дейсің? Балам деме. Мен сенің әкеңмін ғой. Менің әкем жоқ. Менің әкем өліп қалған. Сен не айтып тұрсың? Сенші сен. Неге біз тастап кетесің? Біздің жазығымыз не? Олжас. Одан да өмірге келмек қойғанымыз жақсы еді. Олжас. Болды. Енді бізге жолама. Көрсен де танымаған адам соқ кетіп қал, түсіндің ба? Балам. Олжас. Асеке, таныштық па? Болды, машинені жумай-ақ қойыңдаршы. Кілтті бер. Олжас. Жаным, кеттік. Не болып қалды? Жұмысқа баруым керек. Бері кел. Кілтті бер де кете бер. Аға. Сенің мұна мінезің біздің жұмысқа жарамайды. Рауан. Аға. Мұна кілтті ұста. Мұна машина сен жуасың. Жарайды. Ұстама. Бірақ, аға. Сейл, мен анан енді көруші болмайын. Жарайды. Шығарып тастаңдар жұмыстан. Шақырдыңыз ба? Жұмысқа мен шақырмасам келмейтін болыпсың ғой. Кешіріңіз. Бұл саған қалаған уақытында келіп кететін демалыс орын емес.
Енді қайталанбайды. Әрине қайталанбайды. Арызыңды жазып, жұмыстан кете бер. Аға, бір мүмкіндік беріңізші. Қандай мүмкіндік? Басеке. Бала шағасын тастап кеткен адамға қандай мүмкіндік? Бір жолға кешіріңізші. Боссың. Жаным, ол жерде тек қыздар болады ғой, Әрине, жаным. Тек қана қыздар боламыз. Сенің басқа жұмысың бар ма еді? Әзірше жоқ. Бірақ табам ғой. Жаным, ойымдамашы. Уақыт болып қапты. Мен кете берейін, Жақсы. Жақсы. Әйгерім, мына суретті қараш. Арай, саған оқуды кім үйреткен? Маған бірінші кезде анашым үйретті. Сосын мен мектепке барғанда үйрендім. Сен анан ауыр жатыр ғой, ол қалай үйретеді? Мен қазір оқи аламын ғой. Сен анан жүре алмайды ғой, Жоға, менің анам жүре алады. Онда не үшін далаға шықпайды? Әйгерім, одан да қараш, мына кітапта қандай әдемі суреттер бар екен, Осы жер. Осы кештен кейін саған көрсететін сыйлығым бар. Сондықтан түсінбедім. Асқар. Сен не істеп жүрсің мұнда? Сен кімсің әкең деп тұрған? Мынауың кім тағы? Осы сұрақты саған қойғым келіп тұр. Асқар, сыртқа шығып сөйлесейікші. Жоқ, осы жерде тұрып сөйлесеміз. Сөйлесейік? Жаным, бұл мен ағам ғой. Бізді жеке қалдыра тұршы, жарай ма? Сені сыртта күтем. Тез шық. Мынау кім? Не жұмысың бар? Қалай, сен менің көзіме шөп салып жүрсің бе сонда? Сен томар салсаң да үндемей жүрдік қой? Сен сұраққа жауап бер, мынау кім? Сыныптасым. Онымен не істеп жүрсің? Кездейсоқ кездесіп қалған соң, жай сөйлесейін деп. Солай де. Солай. Ал мен саған сенің кіремей тұрмын. Сенбесең сенбей-ақ қой. Жарайды. Ақша берші маған. Ақша? Ақша берші. Қандай ақша? Мүмкін сен маған берерсің. Менде ақша қалмады, берші маған. Жарайды. Енді мен мазалаушы болма. Өзім білем. Мен бірінші оқимын, сен қайтала. Папасының алтыны. Әке! Ал, мынау саған. Қандай әдемі. Ұнады ма? Рахмет, Ай, әке. бәрекелді.
Ай, бәрекелді. Менің қызым не істеп отыр? Біз ара екеуміз кітап Солай ма? оқып отырмыз. Ай, бәрекелді. Иә. Енді бөлмеңе бара ғой, жарай ма? Жарайды. Ал, қалай арай? Бәрі жақсы ма? Иә. Олай болса, мынау сенің бүгінгі еңбек ақың. Келіскен бойынша. Рахмет аға. Міне ала ғой. Бүгінге осы жетер. Жарайды. Үйіңе қайта берсең болады. Жарайды, сау бол. Рахмет аға, сау болыңыз. Саня! О, Ей, сен не істеп жүрсің мұнда? сенен сұрап жүрген бе едім не? Жан, кіммен сөйлесіп тұрсың? Ағам ғой келіп тұрған. Келші мұнда. Қандай аға? Түсінбедім. Сонда кімсің? Мен Санияның жігітімін. Не деп тұрсың сен? Асқар, не деп кеттің сен? Екі балаң бола тұра, менің жігітіммін дейсің бе? Сания. Короче, мазалама мен. Сен не айтып тұрсың? Асқар, мен сені жай ғана пайдаландым. Неге түсінгің келмейді? Давай. Тоқта. Естімедің ба не? Енді бәрі түсінікті болды. Машинемнің кілтін қайтар. Қандай машина? Менің машинам. Асқар, ол енді сенің машинаң емес. Менің машинам. Кет мына жерден. Или милиция шақырам. Шақыр. Енді маған бәрібір. Баста ауыртпаш. Аза, өзің сөйлесші мұнамен. Тоқта. Жай ғана айтайын. Бұл жерден кеткен дұрыс. Жақсы. Саня, шақыр. Онымен сөйлесуім керек. Сен не? Жай сөзге түсінбейсің бе не? Мына үйге тақ келетін болсаң, менен жақсылық күтпе. Түсінің ба? Сілімтік. Бармен. Ұятыңда тұрмаға. Қайталап жіберші мынаны. Аға, сіз бірінші счет төлесеңші. Мен не? Қашып кететін адамға ұқсайын ба не? Жо. Аға, сіз мас болып қалдыңыз. Жіберіңші аға. Мен мас емеспін. Жарайды. Мынадан алшы. Қазір. Аға, мынау. Сіздің картаңыз істен шыққан. Сен вообще не оттап тұрсың, а? Жоқ, шын. Мүмкін басқа картаңыз бар шығар? Жоқ менде басқа карта. Түсінбедім. Сен не мені? Мас боп қалды деп алдамақшысың ба не, а? Аға. Сен мені мас боп қалды деп алдамақшысың ба? Жоқ, аға. Сен мені алдамақшысың ба не? Жоқ, аға. Не істеп атсың? Ендігі жетпеген сенен. Бауырым, құжаттарыңды қайтар. Құжаттарыңды ақшаны төлеген соң аласың. Бауырым. Бәрі дұрыс па? Әке, мен сені қатты сағындым. Осы сәтте қарсы алдымда тұрсаң, еш нәрсеге қарамай мойныңа асылып, иіскеп құшақтаушы едім.
Сенің мейіріміңе толы жүзіңді сағына берем. Сен бізге керексің, әке. Менің әкем жоқ. Менің әкем өліп болған. Енді бізге жолама. Көрсен де танымаған адам соқ кетіп қал, түсінің ба? Арай, аша салшы. Жарайды. Сәлем, Арай. Сәлеметсіз бе? Қалайсың? Жақсы, кіріңіз үйге. Кім бар үйде? Анашым бар. Жүре ғой. Қызым, кім екен ол? Дәрігер ғой анашым. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Жағдайыңыз қалай? Жақсы, Аллаға шүкір. Дұрыс. Қазір денсаулығыңызды тексерейік. О, сәлеметсіз бе ағай? Саламатсың ба? Жағдайың қалай? Жақсы. Қолыңызды беріңіз. Ұйқыңыз тыныш па? Иә, жақсы. Балалар, үй тапсырмасын бәріміз орындадық па? Жақсы. Ал енді бүгін менің әкем деген тақырыпта шығарма жазамыз. Сонда біз өз әкеміз туралы жазамыз ба? Әрине. Әкелеріңді қалай жақсы көресіңдер. Және де оның сендерге берген сыйлықтары туралы жазсаңдар да болады. Апай, бір сұрақ қойсам бола ма? Қоя ғой. Арай қалай жазады? Түсінбедім. Оның әкесі жоқ қой. Жоқ, менің әкем бар. Өтірік айтасың. Сен тастап кеткен. Санжар, сен оны қайдан шығардың? Оның әкесі жоқ. Оның бәрі біледі. Солай ма, достар? Жоқ, олай емес. Мен әкем тастаған жоқ. Өтірік айтасың. Онда әкең қайда? Балалар, болды енді. Тынышталамыз. Арай, қайда барасың? Арай, тоқта. Санжар, мұның не сенің? Арай, неге ренжітесің? Алло. Алло, әкешім. Сіз қиналып кеттік. Қашан келесіз, әке? Қайдағы әке? Сенің әкең өліп қалған. Звондама енді маған. Қызым. Алло. Қызым. Алло, қызым. Алло, мен естіп тұрсың ба, қызым?
Алло. Не болды? Әй, саған не болды? Басым ауырып тұр. Бар ма бірдеңе? Бар ғой. Қазір құйып берем. Міне. Ұста. Алай. Бауырым, тағы үш. А? Неге келдің? Сен оны басқа адам алып қойдың ба? Бар дейін. Адамға кедергі болмай. Таңда күн шықпай оянып, кеш қарағанға дейін жұмыс істеймін. Қиын іске мойымаймын. Анам мен қарындасымды бағу енді менің ойымда. Бұл менің тағдырым болса, көнбеске амал жоқ. Анамның көңілін көтеру үшін бәріне дайынмын. Ал қарындасымның қабағынан мұң көргім келмейді. Сол үшін де мықты болуға бекінгем. Мен үшін ауыр жұмыс жоқ. Алло. Кешірші мені. Асқар. Алаш, шыдап отырсыз ба? Көзіме көзіме түсіп Рахмет саған. Бәріне төзем. Көнем бәріне. Бастысы анам мен қарындасымның саулығы. Қалғаны маған сөз емес. Ағасы. Не болды? Ішетін бірдеңе бар ма? Мен немене, тегінен тегін алып жүрмін ба? Сатып ал барып. Ақшам жоқ қой. Ақшам жоқ болса, сұра барып адамдардан, маған не дейсің? Болды. Енді ішпеймін. Өмірді жаңадан бастаймын. Өмірді жаңадан бастауға болмайды. Өмірді басқаша жалғастыруға болады. Солай. Бар. Қызым, Ау, киініп алыпсың ғой. Қайда жиналдың? Абзалмен жолығам деп уәде беріп қойып едім. Барып келсем, бола ма? Әрине болады. Барып келе ғой. Бірақ ертерек кел, жарай ма? Біздің саған арнайы дайындаған тосын сыйымыз бар. Жарайды, анашым, кешікпей келем. Жарайды. Қызым. Әкеңнен хабар бар ма? Әкемнен дейсіз ба?
барлық жерге бардым, еш жерден таба алмадым. Аман болса жарар еді. Мен әкемді міндетті түрде табам. Тек сіз уайымдамаңызшы, жарай ма? Бара ғой, бар. Сөз. Бауырым, нанға ақша бер. Қазір берсем барып арақ ішесің ғой? Жоқ, мен ішпеймін. Ішпейсің ба? Иә, ішпеймін. Жарайды, ұста. Рахмет. Сәлем Арай. Мына гүлдер саған. Рахмет. Ал мынау туған күніңе сыйлығым. Ала ғой. Рахмет. Бәрі дұрыс па? Иә, бәрі дұрыс. Әлде сыйлығым ұнамай қалды ма? Жоға, сыйлықтарың өте керемет болды. Балам, әкең қайда жүр екен? Не істеп жүр екен? Анашым, неге қайта-қайта айта бересіз? Балам. Әлде бізді қандай қиын сәтте тастап кеткенін ұмыт кеттіңіз бе? Балам, ол қиналып жүрген шығар. Қиналмаса одан әрі. Мен үшін әкем жоқ. Бүгінгі сыйлығымнан бөлек, ертең одан да жақсы болады. Келе отыр. Ағасы, берші тағы 150 теңге. Ағасы. Түсінбеймін осы сендерді. Ішіп жүре бергенше барып жұмыс істемейсіңдер ма? Жалқы ма не? Қалай жалқы ма? Арай, сен отыра бермен қазір. Берші енді, бауырым. Беш. Бауырым, демалшы. Бізді мазалай бермей. Қарындас, берші. 150 теңге берші. Әке. Жетпей тұрады. Әке? Тұра тұр. Арай, сен қателесіп тұрған жоқсың ба? Әке. Сен кімсің? Мен Араймын ғой. Арай. Әке. Арай. Қызым. Арай. Әкешім, мұндай күйге қалай түскенсің? Қызым, кешірші мені. Асқар. Бақыт деген қол жетпестей көрінетін ерекше сезім екен. Адамдардың көпшілігі бақытты сырттан іздейді. Шындығында ол өзіңнен табылады. Барыңды бақаласаң ғана бақыттысың. Жаныңдағылардан жырақтап жақсылыққа жетпесің анық. Бағыңды сырттан іздеп тасынба.
бақытың қасыңда.